Барлықтарыңызға сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Тоқалаев Айсұлтан арнасы. Менің арнама қош келдіңіздер. Ең алдымен маған тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Кеттік! О, бүгін ерте тұрдым ба? Уф, мына қызды оятайыншы. Ей, тұр! Тұр деймін, ей, қыз! Ей, тұр, қыз! Қайырлы таң, әпке! Қайырлы таң. Әпке, қайырлы таң! Қайырлы таң деп айту керек па? Тұрғызшы мыналарды. Әпке, өйтіп айтпасаңызшы. Нервыма тиме деймін. Жарайды. Қарным түсті ғой анау. Бір душқа түсіп алу керек еді. Жарайды, қазір түсіп аламын. Әпке, бүгін мама, папа жұмысқа кеткенде давайте суға барайықшы. Қойшы, а? Неге барамыз? Ой, күшті ғой ол жақ. Сен де қатырасың. Оятсай мыналарды. А, ой, ұмытып қалыппын. Қазір оятамын. Мама, папа, қайырлы таң, таң болды. Қайырлы таң, қызым. Ойбай, қайырлы таң, қызым. Мадина қайда? Мадина ар жақта. А, жарайды. Жүріңдер, тамақ дайындайықшы. Мхм, кеттік. Қызым, Мадина қайда? Әлі жоқ қой. Білмеймін, душқа түсемін деген. Бір қарап келші. Жарайды. Әпке қайда? Құдай сақтасын, әпке. Не істеп жүрдіңіз? Не істеп жүргенсіз бетіңізге? Мен душқа түстім. Тамақ ішпейсіз ба? Жоқ, ішпеймін. А, жарайды. Ол душқа түсіп алыпты, тамақ жемеймін дейді. Ой, қарны ашады ғой. Білмей. Жарайды. Мындай тамақтарын жеп алыңдар, ас болсын. Осынаны кім бітірген? Так, балалар, жеп болдыңдар ма? Енді қазір біз жұмысқа кетеміз. Деп айтпай ақ қояйын. Бүгін демалыс. Бүгін сендермен боламын. Ура! Бір күн болсын бізбен болатын болдыңыздар ғой. Күнде жалғыз шаршап кете беріп. Жарайды. Так, бүкіл ыдыс аяқтарды жудым. Мхм, болды. Иә, қыз екен. Мә, жегім кетті ғой. Иә, мұз бен сырғанағын қараңдаршы. Жаңалықтарда мұз бен сырғанағын айтамын да. Иә, күшті екен, иә. Айтпақшы, әке, ана, біз бүгін әпкем екеуміз суға барайықшы, өтінемін. Суға, жарайды, барыңдар. Көңіл көтеріп қайтсаңдаршы. Иә, бір күн болсын бір-бірлерімен қыдырмадыңдар ғой. Иә, Мадина өзінің подружкаларымен бір жаққа кетіп қала береді. Енді ол менің подружкаларым ғой. Әпке, бүгін суға барайықшы, өтінемін, өтінемін. Жарайды. Тек мамам, папа айтқанымен, сен айтсаң, мә барушы едім. Рахмет, әпке. Жүріңіз. Осы балаларды үйрету керек еді бір-біріне. Бауыр басып қалған шығар. Білмеймін, Мадина қырсық қыз ғой негізі. Иә, Адина қалай шыдап жүрген? Иә, бір-біріне ұрса береді. Айтпа. Татуласып кететін шығар бір күні. Иә. Әпке, әпке, ана банан шоколад жейікші, өтінемін. Уф, жарайды, кеттік. Әпке, маған клубника, клубника. Мен клубниканы жеймін дедім. Жоқ, әпке, маған бере салыңызшы. Мен клубниканы жеймін. Жоқ, маған бере салыңызшы, өтінемін, әпке. Мен сенен үлкенмін. Клубниканы алатын мен. Жарайды, алыңыз. Төле, не тұрсың? Алыңыз. Кеттік, әпке. Мен қазір дәретханаға барып келемін. Мынаны ұстай тұршы. Жарайды. Қазір келем. Мені сонда мейірімсіз бола алмайды дей ма? Бүгін бәрін көрсетемін. Әкелері жеп қойған жоқсың ба? Жоқ, жемедім. Кеттік, ана қайыққа отырайық. Жарайды, жүр. Кеттік. Жеткен секілдіміз. Жарайды, осы жерден түсейік. Фу, неткен біртүрлі жануарлар. Фу, мына төбесінде отырған не мынау? Жерді жеп алайыншы мыналар тез-тез. Қазір бәрін көрсетемін. Жүріңіз, әпке. Жарайды. Ойбай. Так, мына жер әдемі екен, иә? Әпке, анан қараңызшы. Нені? Мә сізге. Ойбай. Өзінен көрсін. Бірақ бұны мама папаға қалай айтам? Сол жерде жатсын өзі. Так, бұны мама папаға қалай айтады екенмін? Жарайды, өтірік жылайын. Өйстіп барам. Мама, Мадина суға түсіп кетті. Шын ба? Қайда ол су? Ол қала жақта, бірақ мен ол қай жақта екенін білмеймін. Ой, қызым ай, не істедің? Ойбай, қалай түсіп кетті ол? Білмеймін, бір ана, бір балықтарға қараймын деп құлап түсті. Жүріңдер енді іздейміз. Ешқандай жерден таппадық. Иә. Енді өзіміздің қырсық қызымыз еді. Иә. Әпкемді сағындым. Эх, Адина, болды, жылама. Болды, менің әпкем жоқ. И және де оның орнына мен жатамын.